Таңғы автобус лық толы. Әркім өз ойымен әлек. Бір аялдамадан кейін орта жастағы әйел мінді. Қолында ауыр сөмке, жүзінен шаршау байқалады. Бірақ ешкім орнын ұстына қоймады. Алдыңғы орындықта құлаққап таққан жас жігіт отыр еді. Кенет ол құлаққабын шешіп, әйелге қарап, "Отырыңыз апай" деді де, өзі тұрып кетті. Әйел алғысын айтып шайғасты. Автобус жүріп кетті. Бірнеше минуттан соң әйел жігітке бұрылып, "Балам, бүгін менің туған күнім. Таңнан бері ешкім құттықтаған жоқ еді" деді. Жігіт жымиып, "Онда мен бірінші болайын, туған күніңізбен" деді. Әйелдің көзіне жас келді. Жігіт келесі аялдамадан түсті. Ол артқа бұрылып қарамады. Бірақ сол кішкентай жақсылық бір адамның бүкіл күнін өзгерткенін білмей кетті. Кейде миллион теңге емес, бір орын миллион көңіл жинайды. Жігіт аялдамадан түскен соң жұмысқа қарай жаяу жүрді. Қалта телефонына қарады, батареясы өшіп қалыпты. Бүгін де біртүрлі күн басталды деп ойлады ол. Кеңсеге кешігіп келді. Басшысы қабағын түйіп отыр екен. "Соңғы ескерту" деді қысқа ғана. Жігіт үндемеді. Шындық сол еді. Соңғы айда бәрі теріс кеткен. Әкесі ауылда ауырып жатыр, ақшасы жетпейді, өзі жұмыстан қысқарып қалудың алдында. Бірақ ешкімге айтпайды. Түсте анасы қоңырау шалды. "Балам, бүгін әкеңді ауруханаға жатқызу керек" деді. Жігіт үндемей терезеге қарады. Қалада өмір қайнап жатыр, ал оның ішкі әлемі қирап бара жатқандай. Кешке қарай ол сол автобус маршрутымен қайта қайтты. Тағы да сол аялдама, тағы да адамдар. Бірақ бұл жолы ол орнын өзі іздеп тұрды. Шаршаған, ойы ауыр. Кенет біреу иығынан түртті. "Балам" деді. Ол бұрылды. "Таңертеңгі әйел. Сені іздеп жүрмін. Сол автобуспен бірнеше күн қатарынан жүрдім." Жігіт таң қалды. "Меніме неге?" Әйел сөмкесінен конверт шығарды. "Мен ауруханада медбикемін. Сол күні менің туған күнім ғана емес еді. Ұлымның операциясы сәтті өтті деген хабар алған күн болатын. Сенің орның мен үшін жақсылықтың белгісі болды." Жігіт басын төмен салды. "Бірақ мен жай ғана орнымды бердім ғой" деді. "Жоқ" деді әйел. "Сен сол күні мені қайта тірілттің." Ол конвертті ұсынды. "Мұнда телефон номері бар. Егер жұмыс керек болса хабарлас. Біздің ауруханаға адам керек." Жігіт қолын дірілдете созды. Бір аптадан кейін сол ауруханаға күзетші болып жұмысқа кірді. Жалақысы көп емес, бірақ тұрақты. Әкесін сол ауруханаға жатқызуға мүмкіндік туды. Бір күні түнгі кезекшілікте ол жедел жәрдем әкелген бір науқасты көрді. Құжаттарын рәсімдеп жатыр, аты жөніне көзі түсті. Бұл сол күні оған соңғы ескерту берген бастығы еді. Жігіт бір сәтке тоқтап, кек алуға да, немқұрайды болуға да болатын еді. Бірақ ол тек "Дәрігер шақырыңыздар, жағдай ауыр" деді. Бастығы оның кім екенін танымады. Бірақ сол түні аман қалды. Кейін жігіт ойлады. "Егер таңертең орнымды бермесем, бүгін мен кім болар едім?" Өмір кейде бір минуттық шешімнен бүтін тағдыр жасайды. Ауруханадағы түндер бір-біріне ұқсас. Ұзын дәліз, ақшам, аяқ дыбысы. Жігіттің аты Арман. Түнгі кезекшілікте тұрды. Әдеттегідей бәрі тыныш еді. Түнгі 3 шамасында жедел жәрдем тағы келді. Арман құжаттарды қабылдап тұрды. Зембілдегі адам ес-түссіз. Бетінде соққының ізі бар. "Кім бұл?" деп сұрады ол фельдшерден. Фельдшер "Білмеймін" деді. "Үйінің алдында құлап жатқан жерінен таптық. Құжаты жоқ." Арман зембілге бір қарады да, жүрегі шым ете қалды. Бұл таңертең автобуста отырған жігіт еді. Орнын бермегендердің бірі. Сол кезде телефон шұқылап отырған. "Жасы қанша шамасында?" деді Арман. 25-30 деді дәрігер. Басынан қатты соққы алған, біреу ұрған сияқты. Арманның іші бір суық сезім басты. Ол жігіттің жүзін анық көрді.
сол көзқарас, сол бейжайлық науқасты реанимацияға алып кетті. Бірнеше күн өтті. Ол жігіт есін жимады. Полиция келді, сұрақ көп, куәгер жоқ. 4-ші күні түнде Арман дәлізде отырған. Бір кезде реанимацияның есігі жай ғана сықырлап ашылды. Бұл мүмкін емес, деді медбике. Науқас жігіт өздігінен тұрып кеткен еді. Беті боз, көзі біртүрлі, тірі адамдай емес, бірақ өлі де емес. Тоқтаңыз, деді Арман. Жігіт жай бұрылды. Даусы қарлығып шықты. Мен автобуста, біреу маған орын берді ме? Арман үндемей тұрды. Мен сол күні біреуге айқайлап едім, деді ол. Неге орныңды бересің деп? Жігіт кенет жерге отыра кетті. Дәрігерлер жүгіріп келді. Тағы реанимация, тағы тыныштық. Таңертең дәрігер Арманды шақырды. Ол түнде көзін ашты ма? Иә, бірнеше минутқа, деді Арман. Дәрігер басын шайқады. Мүмкін емес. Ол сол кезде клиникалық өлім жағдайында болған. Арманның арқасынан суық тер шықты. Кешке қарай полиция тағы келді. Біз бір нәрсе таптық, деді тергеуші. Бейне бақылау. Экранда бәрі анық көрінді. Сол жігіт түнде мас күйде үйіне қайтып келе жатып, 2 адамға тиісіп қалған. Ұрыс шыққан, біреу оны итеріп жіберген, басымен тасқа соғылған. Ал ең соңғы кадрда ол есінен танар алдында сол автобус, сол адам, кешір, деп айтыпты. Бір аптадан кейін ол қайтыс болды. Арман оның өлімінен кейін де түнде автобусты көре беретін болды. Сол маршрут, сол аялдама, сол орын. Бір күні автобусқа мінгенде дәл сол орын бос тұрды. Ешкім отырмады. Арман ішінен кейде бір сәттік немқұрайлылық біреудің соңғы ойы болып қалады екен. Автобус жүріп кетті, ал бос орын сол күйі бос қалды. Жігіттің өлімнен кейін аурухана бұрындағыдай болмады. Арман сол түннен бері ұйықтай алмайды. Көзін жұмса болды, дәліз, ақ жарық, зембіл, бозарған бет. Ең қорқыныштысы ол ештеңе істей алмаған емес. Ең ауыр нәрсе ол өзін кінәлі сезінді. Тергеу жабылды, кездейсоқ жанжал, қылмыс жоқ. Бірақ Арманның ішінде бір дауыс қайта-қайта сыбырлай берді. Егер сол таңертең ол сол автобустағы адамдарды іздей бастады, әдейі сол маршрутпен жүрді, әр бетке үңіледі. Біреу көзін тайдырады, біреу мүлде танымайтын адамдай қарап өтеді. Бір күні ол тапты. Аялдамада орта жастағы ер адам тұрды. Сол күні орнын бермей, әйелге қабағын түйіп қараған. Арман жанына барды. Сол күні автобус есіңізде ме, деді. Ер адам әбіржіп қалды. Қай күн? Бір жігіт ауруханаға түсті, кейін қайтыс болды. Ер адамның жүзі ағарып кетті. Мен ештеңе істеген жоқпын, деді. Мен тек сол күні ашулы едім. Арман оның дірілдеген қолына қарады. Демек, ол да ұмыта алмай жүр. Сол сәттен бастап Арман түсінді. Бұл бір адамның емес, бәрінің салмағы. Түндер өте ауыр болды. Ол кейде ауруханаға ерте келетін. Себебі үйде жалғыз қалудан қорқатын. Тыныштықта ой қаттырақ естіледі. Бір түні медбике, сен соңғы кезде өзгеріп кеттің. Арман жауап бермеді. Келесі аптада жаңа науқас түсті. Ер адам, жасы 40-тар шамасында. Бас жарақаты, алкоголь. Арман құжаттарды қарап отырып жүрегі тоқтап қала жаздады. Сол марқұм жігіттің әкесі екен. Ол мұны бірден түсінді. Бір түнде үйінде жалғыз отырып, ұлының фотоларын қараған әкенің ішкені анық еді. Таңға жақын әкесі есін жиды. Арман оның төсегінің жанында тұрды. Ұлым, деді әкесі. Ол соңғы күні бірдеңеге қатты күйзеліп келген еді. Арманның тамағына бірдеңе тығылды. Ол не ол? Әке, бір кісіні ренжітіп қойдым, бірақ кешірім сұрай алмадым, деді. Арман көзін төмен салды. Ол қайтыс болған соң, мен күнде сол автобусты көрем, деді әкесі. Ұйықтасам да, ояу болсам да. Арман алғаш рет жылап қалды. Бір айдан кейін Арман жұмыстан кетті.
Ол енді аурухана дәліздерін көтере алмады. Соңғы рет сол автобусқа мінді. Сол орын тағы бос еді. Бұл жолы ол отырмады. Өйткені кейбір орындар орын емес сынақ сияқты. Арман автобустан түсті, жаяу жүріп кетті. Өткенге емес, өзіне қарай. Бұл әңгіме қорқынышты емес, бұл адамның ішіндегі ауырлық туралы. Кейде ең үлкен шытырман ар ұжданмен бетпе-бет қалу.